29-ші қазан 2019 жыл біз Қабанбай ауылына келдік. Сәрсенбі сәтті күні. Армысыздар ағайындар, қазір біз мына Аманат пенен Қабанбай батыр ауылына келіп отырмыз. Бізге қазір сол Аманат түсіп Қабанбай батырдың басын көтеру керек, және оның қасында 31 көздің сарбаздары бар екен. Жаңа Абылай хан атаның сарбаздары ғой, неге жорыққа қатысқан. Сол 31 сарбаздарының аттарын анықтауға дейін біраз уақытымыз кетті. Аттар анықталды, кім болған, руы қандай, қасиетті меңгерген. Сонымен бірге Қабанбай батырдың қасында өткенде біз бір күн көк тас көрген Тоқсабы батыр кейіннен қайтыс болып сол жерге жерленген екен. Өзінің тікелей ұрпағы кейіннен жерленген. Сонымен барлығы 32 Қабанбай батыр менен 33, жалпы осы жерде 43 әулие әмбилер бар. Сол әмбилердің құрметіне қазір мына құрбандық шалып осы Қабанбай батырдың ауылына келдік. Бұл жерден осы жерден құрбандықтың етін таратып беріп, бұл жерге бұл кісілердің жаңағы, яғни батырдың аманатын, аталарының аманатын жеткізуіміз керек. Ол аманат қазір енді халық әбден мына білімге біз байланып қалғанымыз, сол қателік білімдермен әбден шатастырып қазір өзіміздің тарихымыздың өзін, сол мына әркімнің өзінің тарихы жатқан жерленген жерменен Алла Тағаланың оның ерекше өзінше түсірген белгісіменен нықталатын оның бәрін ұмытып қалдық. Сонымен енді осындай заманға келгеннен кейін қазір Қабанбай батыр сол Астананың маңында деп әлі де соған ел билік болып басқа білімді қауымдар мойындағысы келмейді. Ал енді оны мойындатан Құдайдың өзінің хикметі, сол Құдайдың хикметін, яғни бұл жерден бұлақ, екі бұлақ көзі, яғни екі түрлі шипалы бұлақ көзі ашылады. Біреуі жұмыс істеп тұр дейді, біреуі осы Қабанбай батырдың құрметіне бұлақ көзі ашылады. Сонымен бірге Қабанбай батыр осы өзінің ұрпақтарын аян беріп түспен көрсетіп басына шақыра бастайды. Біз соған белгісін қойып жолын салып, соның алғашқы мына керуен Алматыдан келіп отыр, мына жақтан Астанадан қазір келе жатыр. Біз алғаш болып келіп отырмыз. Сонымен осындағы мынау Қабанбай батырдың ұрпақтарына, жалпы қазақ халқына батырдың басының ойпат жерінің ашылып халыққа танымал болуына бәріне себеп беру үшін бәріңізге де қабыл болсын деп айтамыз. Ал енді Құран оқиық, ар жағын сосын жалғастыра береміз. Алладан мерет, пайғамбардан бірлерден қолдау беруге нәсіп ете гөр. Аузубиллахиминашайтанирражим. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахиррабилаламиниррахманиррахим. Малики яумиддин. Иякка нағбуду, иякка нәстаин. Сиратал мустақим. Сиратал ладзина анъамта алейхим. Ғайрил мағдубиб алейхим валдаллин. Алиф лам мим. Залика аль-китаб ла райба фихи худан лил-муттақина аллазина йуъминуна бил-ғайб ва йуъминуна бир-раббил аламин. Деватты Құран салауатты. Қазақ елін батасы мен батын желеп жеп жатқан бір үш жылы 30 сахабалардың ұрпақтарының жанында осы арнаулы Құран аяттарынан болған сау болатқан қатын Құранның беріліп жатқан құрбандықтың сауын Қожағұлы Қабанбай батырдың ұрпақтарының жанында Қабанбай атамыздың бұл фәнжіқтың аталарының туған туыс бауырларының жұбайларының арттарынан бұрған ұрпақтарының ұрпақтарының жанында Қабанбай батыр бабамыздың жанында жерленген өзінің соңына ерген сарбаздарынан ықтасын аруақ, қарға жан аруақ, зейнел аруақ, төбе аруақ, шірікбай аруақ, қалижан қырмыз аруақ, өкіл аруақ, торғайбек аруақ, сарықты аруақ, мерген аруақ, сарықты аруақ, өсержан аруақ, бейімбет аруақ, пірназар аруақ, шілік аруақ, тоқтасын аруақ, құрал аруақ, дәмежен аруақ, жаңбырша аруақ, тілеген аруақ, арқауат аруақ, бөде аруақ, шынқуат аруақ, шаймерден аруақ, үкібай аруақ, таскескен аруақ, дүре аруақ, ерназар аруақ, жәпек аруақ, бибіжар аруақ, себелек аруақ, тұмар аруақ, марғұлан аруақ, Тоқсабы батырдың ұрықтан және де аттар аталмай біздермен бірге Құраннан дәме тұрған біткел аруақтарың және бұл кісілердің бұл фәнжіқтың аталыларының туған туыс бауырларының жұбайларының ұрықтарының жақын тұрған аттарының ұрықтан және осы төңіректе сарыбелде және осы төңіректе лә иляха илләлләһ мұхаммәд расул бұл фәни жалған ені Құраннан дәме үміткен аруақтарың ұрықтарын біздердің жеті ата өз жұртымыз жеті ата қан жетінің ағаш жұрттарының ұрықтарына бақсап ярамыз алла осы оқыған құран нұрымен нұрландырып аруақтардың жандарын жәннаттан қойындарына иман арттарында береке бер. Тіршіліктерін біліп істеген, білмей істеген, күнәға қателік кемшіліктерін кешірім берген нәсіп ет. Төбелерінен нұр қадамдарынан гүл жаудырып өнгендерін парақ соғандарын шырақ алдарын пеш алтан кеңіс қылған нәсіп ете гөр. Ярамыз алла осы сойлайын деп жатқан құрбандықтың сауын Ибрагим пайғамбарымыздың қабыл еткендей қабыл ет. Біздердің дұға тілектерімізді асыл етіп
Абанбай батыр бабамыздың алтын рухының алты биікке көтеріп, ұрпақтарын Алла тағала соңдарынан еріп, қазақ еліне Алла тағала шапағатын айталған паша етуге нәсіп ете көр. Рабиинна тина фидан хасан яфул ахирет хасан атан хинна қазан бір рахмат. Аллаху акбар. Ал енді шығыңдар.